Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің отырысында сөз сөйлеп, ел дамуының басым бағыттарын атап өтті. Мемлекет басшысының үндеуін Жамбыл жұртшылығы да қолдап жатыр. Жаңа үкіметтен үміт көп дейді олар. Мемлекет басшысы өз сөзінде елімізде орын алған оқиғалар Қазақстан тарихының жаңа парағы екенін атап өтті. Президент халық барлық шараларды сауатты қабылдады. Бұл жағдайды тұрақтандыруға мүмкіндік берді деді. Қасым Жомарт Тоқаев өзінің сөзінде бірқатар ауқымды мәселелерді қозғады. Ол өзінің жолдауында әлеуметтік блок, экономикалық блок, саяси блоктарға қатысты өзінің міндеттерін, өзінің жағы тапсымаларын, үкіметке тапсымаларын айтып өтті. Айта кете, Қасым Жомарт Тоқаев министрлердің, депутаттардың және әкімдердің жалақысын көтеруге 5 жылға мораторий жариялаған болатын. Мақсаттарға жетуіміз үшін біз тек қана бірге болуымыз керек. А бірлігіміздің өзі, ол тек сөзбен емес, жастардың тәрбиелеу, жалпы мына дінге дұрыс көз қараспен діндің жолдарын дұрыс таңдау. Және де осы жалпы әлеуметтік мәселелеріміз, оның ішінде әлеуметтік бағдарламаларды жүзеге асырудағы жолдағы өзіміздің жалпы азаматтардың ролі, азаматтардың бақылауды десе болады. Мамандар қазақстандықтарды заң талаптарын сақтауға шақырды. Ең алдымен төтенше жағдай кезінде коменданттық сағат талаптарын міндетті түрде сақтау, бұл тұрақтылықты сақтау үшін ғана емес, жақын адамдарының өмірін сақтау үшін де маңызды. Айгүл Пралиева, Дана Самат, Ғани Бекбаев, 7-7 News.